Ал өңірде 25 сәуірден бастап қару алдын алу іс-шарасы басталады. Полиция қызметкерлері облыс тұрғындарын заңсыз сақталған қаруларын тапсыруды сұрайды. Заңсыз сақталған қару тапсырып, ақшалай сыйақы алуға болады. Операция барысында өткен жылы облыс тұрғындары 6 миллион теңгеге 800-ден аса оқ қаруын тапсырған болатын. Биылғы жылы бұл мақсатқа да осындай сомада ақша бөлінді. Полиция департаментіне өткізілетін қаруларын деңгейін қаржы, криминалды және әкімшілік полиция қызметкерлерінен құрылған комиссия мүшелері шешетін болады. Қаруларды азаматтардан сатып алуға байланысты. Соған бізде комиссия мүшелері құрылатын болады. Солар үш категорияға бөлінетін, қанша мөлшерде төлейтін ақшаны шешетін болады. Енді қазір мына бұрын ұрланған және жоғалған мына қаруларды бізге тапсырмау үшін соны криминалистік исследование өткізетін болады. Айтып кететін, біз мына ақшаға сатып аламыз адамдардан тек қана бұрын бізде полицияда тіркелмеген қаруларды. Қаруларын заңсыз сақтаған азаматтар әкімшілікпен қылмыстық жауапкершілікке тартылмайды. Әр қару мамандарымен тексеріледі. Бірінші деңгейде жаңа қару жатады. Екінші бір атуға жарайтын және үшінші деңгейде ескі тот басқан жарамсыз қарулар енгізіледі екен. Сондай-ақ полиция қызметкерлері бұл мерзімде қаруды сақтау ережелері мен қаруды тіркеу, қайта тіркеу мерзімін тексеретін болады. Қазір бізде ақшаның құны 6 миллион болады. Сол 6 миллионды бітірмегенше дейін біз ала береміз. Бітірген соң уже тоқтатып тапсырған қаруларды уже ақшаға бермей алатын боламыз. Сонымен қатар облыс аумағы бойынша сәуірдің 23-нен мамырдың 7-сіне дейін жабайы үйректерді аулауға болады. Осы орайда полиция қызметкерлері аңшылар рұқсат құжаттарын бірге алып жүруі тиіс екенін ескертеді. Егер заң бұзушылық анықталған жағдайда айыппұл салынатын болады. Әйгерім Тоқпанқызы, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.